Петропавлда бір ай бұрын пәтер сатып алған қала тұрғыны үйінен тапанша тауып алды. Қару сараптамаға жолданған. Бұл жайт учаске жедел профилактикалық іс-шарасы аясында анықталды. Аталған шара барысында полиция қызметкерлері тағы 1300-ден астам түрлі құқық бұзушылық фактісін тіркеген. А сколько вы здесь живете? Давно? Месяц. Петропавл тұрғыны бір ай бұрын Бөкетов көшесінде орналасқан көп қабатты үйлердің бірінен пәтер сатып алған. Алтай ауарада жаңа қожайын қол жуатын жердің астынан тапанша тауып алады. Қару пакетке ораулы болыпты. Тексеріс барысында бұл газ тапаншасы екені белгілі болды. Қару сараптамаға жіберілді. Аталған факті учаске жедел алдын алу іс-шарасы барысында анықталып отыр. Акция барысында мамандар жасөспірімдерге қатысты заң бұзушылықтарды да тіркеген. Что есть статьи административного кодекса за невыполнение обязанностей по воспитанию, содержанию, обучению несовершеннолетнего ребенка. Вы можете быть привлечены к административной ответственности. Также лишены родительских прав, поэтому тебе нужно задуматься. Жалпы учаске жедел алдын алу іс-шарасы барысында тәртіп сақшылары 20 күннің ішінде заңды өкілдерінсіз түнгі уақытта жүрген кәмелетке толмаған 100-ден астам баланы ұстаған. Нәтижесінде 60-тан астам ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы шаралардың ең негізгі мақсатының бірі осы сол тұрып жатқан пәтерлердің иелерін анықтау. Мысалға жалға берілген пәтерлер бар, сол пәтерлердің иелерін анықтау және бұрын сотталғандарды тексеру және есепте тұрған жасөспірімдерді тексеру мақсатында осы шара өткізілуде. Учаске жедел профилактикалық іс-шарасы аясында барлығы облыс көлемінде 1300-ден аса түрлі құқық бұзушылық анықталған. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.